Армысыз қымбатты көрермен, эфирде «Еңбек адамы» бағдарламасы және менің жүргізушісі Сайыр Семейхан. Бүгінгі шығарылымда біз технолог Торғын Жакенованың жұмысымен танысамыз. Торғын ханым, сәлеметсіз бе? Абай облыстық Семей телеарнасының «Еңбек адамы» шығармашылығы жұмы. Бүгінгі шығарылымда сіздің жұмысыңызбен танысамыз. Дәл қазір өзіңізді жұмыс орныңыздан таптық. Енді көрерменге өзіңіз жайлы айтып берсеңіз, өзіңіздің қызметіңіз, еңбек жолыңызды туралы айтып берсеңіз. Бұл балалар сүт кухнясы, балаларға арнайы жасалатын тағамдар. Мен осы балалар сүт кухнясына 2002 жылы ашылдық. Сол уақыттан бері, сол уақытта жұмысқа келдім. Содан бері міне 22 жылдан астам уақыт осында жұмыс істеп келе жатырмыз. Балаларға арнайы тағамдар дайындаймыз. Осында көрген мамандығы медицина саласы. Бірақ осы балалар сүт кухнясында ең бастысы сол деп ойлаймын. Негізі медицина саласынан адам болса, бұл жерде ең басты қоятын талаптардың бірі сол санитарлық нормалардың сақталуы, тазалық. Өйткені ең сүт біріншіден тез бұзылатын тағам, екіншіден балаларға арнайы тағам дайындалатын болғандықтан сол медицина саласында болған ненің зор деп ойлаймын, сол медицина саласында жұмыс істеген. Сол санитарлық нормаларды сақтап, одан кейін технологиялық процестердің бәрі сақталуы сол әбден қадағаланады. Балалар сүт кухнясы бүгінде балаларға арналған биолакт өндіреміз, творог өндіреміз. Сол балаларға арналған тағам. Иә, ендеше бүгінгі біздің шығарылымда сіздің бір күндік жұмысыңызбен таныса, мен ойлаймын, көрерменге өте қызық болады деп. Жұмысымыз таңғы 7-де басталады. Сүтті қабылдап, тексеріп, осы резервуарға құямыз. Осының ішіне құйғаннан кейін бұл сүт пармен, ерекшелігі де сол пармен сүттің елігі, табиғи сүттің барлық пайдалы дәрумендері бәрі сақталу үшін пармен рубашка деп аталады. Осының ішінде пар келеді, сол пармен дайындалады. Сүт 95 градусқа шейін жеткізіледі. Содан кейін барып құйылатын цехқа труба арқылы жіберіледі. Пысат деп айтсақ болады. Пысат деп айтсақ болады, пармен пастерленеді. Бұл құрылғы 600 литр сүтті пісіре алады. Сонда қазіргі уақытта дәл осы балалар сүт кухнясы күніне қанша литр сүт дайындайды? Қазір енді өте аз түсіп қалдық, аз дайындаймыз. 150 литрдай солай дайындаймыз. Күнделікті? Иә. Жақсы, Торғын ханым, енді мына өзге де кәсіпорынның бөлмелерімен танысық. Бұл міне осы биолактный цех деп аталады. Бұнда жаңағы сүтті, пысқан сүтті, пастерленген сүтті трубопроводпен осы жерге жібереміз. Резервуардың ішіне трубопроводпен келеді, сосын дозатормен ол биолакт ашытқысын салып, соны құямыз биолакты. Ендеше жұмыс процесін бірге көрейік. Міне осы резервуарға сүтті қабылдап алдық, енді осының ішіне қазір ашытқысын салып, сосын дозатормен құятын боламыз. Бұл ВДП деп аталады, ванно-длительная пастеризация деді ғой. Енді қанша литр екен ішінде? Қызық болып ішінде 150 литр болады. 150 литр, е? Торғын ханым, қарап байқап тұрмыз, бұл сала өте ерекше, қажырлы еңбекті де талап етеді екен. Бұл сала сіздің есімен баурап алды. Неліктен дәл осы 22 жылыңызды осы салаға арнадыңыз? Бұл салаға сол 22 жыл бұрын 2002 жылы осы балалар сүт кухнясын ашқан Қажымқан Адилович Төлеуов сол кісіден ұсыныс түсті. Ашқалы жатырмыз, осында кеп жұмыс істесең қалай болады деп. Сол кісінің шақыртуымен келдім. Өзім негізінде еңбек еткенде бір жерде тиянақтап солай істеген жақсы көрем. Өйткені өзім 40 жылға жуық қыз еңбек өтілім болса, соның жартысы мясокомбинат кезінде болды ғой, соның здравпунктында істегем. Содан кейін ол мәскәміне жабылғаннан кейін өшірге келдім, соны мен екі жерде сол жұмыс істеп келемін. Еңбек кітапшаңызда екі ақ орын, иә? Сол. Ең басында ашылған кезде көп қиыншылықтар болды, енді көп телер жоқ болды дегендей оборудование. Соның барлықтары кейіннен алынып, өсіп өркейіп дегендей. Ал сол кезде біліктіліктеріңізді қалай арттырдыңыз? Қалай шыңдалдыңыз? жаңа айтып өткендей медицина саласында істеп жүргеннен кейін бұған қосымша сол технологтың мамандығын біліп үйрену керек болды. Оқуға барып, сөйтіп, сонымен екі саланы бірдей алып кеттім. Яғни сіз күнделікті жұмыс барысында сүт кухнясында дайындалатын әр өнімнің сапасын сараптап бақылайсыз ғой? Иә. Онымен қоса сол санитарлық состояние дейді ғой, ең бастысы жаңа айтып кеткендей санитарлық нормаларды сақтау. Бірінші, сосын технологиялық нормаларды сақтау. Сонда ғана сол балаларға деген жақсы өніп шығады деп ойлаймын. Дәл қазіргі уақытта биолог өндіріп жатырсыздар. Биолог дегеніміз не, көргенге қызық? Биолог деген бұл балаларға арналған, және барлық адамдарға, негізі балаларға ғана емес, барлық адамдарға арналған өте пайдалы табиғи сүттен жасалады. Оның құрамында ашытқы, ол живые бактерии дейді ғой, тірі. Сол живые бактерии бар ішінде. Сондықтан да ол балаларының сүйегінің қатаюына, балаларының тістерінің мықты болуына барлығына сол әсер етеді. Және де иммунитеттері төмен адамдар болса, ең бірінші адамның өзінің шек жолдарын тазалау керек. Сол дәрі сіңу үшін, витаминдер сіңу үшін адамның шек жолы таза болу керек. Сол шек жолын тазалау үшін осы биологты үнемі қолданып жүрген адамдардың шек жолдары таза болса, ол иммунитетті де көтереді. Өте пайдалы. Және де біздің тағамның ерекшелігі бір-ақ күндік тамақ. Бұндай тамақ ешбір жерде жоқ десем болады. Өйткені бір күнде сол тірі бактериялар дейміз, соның барлықтары түгел сақталады. Сонысымен ерекше деп айтсақ болады. Яғни кез келген жастағы адам тұтыналады ғой. Біз көп жағдайда балаларға балалар деп айтамыз, бірақ негізі үлкен адамдарға да, барлық адамдарға тұтынуға негізі пайдалы. Біздің сүтті міне осы арнайы осындай шыны құтыларға құямыз. Бұл шыны құтының ерекшелігі, бұл 120 градус температурада стерилизация жасалады. Бірінші арнайы сабынды сумен жуылады, одан кейін шайылады, одан кейін автоклавта 120 градус температурада олар стерилизация етіледі. Сондай тазаланып, содан кейін барып құйылады. Қазіргі көп пластикты, тетрапакет дейміз, олар енді обработкаға көп балалар үшін жарамайды. Сондықтан да біз осындай шыны ыдыстарға құямыз, бұлар таза стерильді. Шамамен мөлшері қанша? Мөлшері 200 грамм болады ішінде. Ол яғни бір баланың бір күндік жаңағы сүтті ішуіне мөлшері жетеді. Бір ішкенге 200 грамм, енді ол қалып қоймасын, тұрып қалмасын деген сондай емен бір ішкенге 200 грамм көтеп кеп. Үлкен ыдыста болса, ол балалар бірақ ішпеуі мүмкін. Торғынхан, мен қазір біз бақылап тұрмыз ғой, жаңағы көрсеткен процесті енді арнайы қызметтеріңіз арнайы бөтелкелерге сүтті құйып жатыр, иә? Бұл сүтті, таза сүтті құйып жатыр. Таза сүтті құйып жатыр. Енді қазір ашытқы салынады, сол ашытқы салғаннан кейін ол биолог болып үйітіледі. Бөтелкелеріміздің аузын жабатын қақпақтарда, бұларда автоклавта 120 градус стерилизация өтеді. Әрбір нәрсе жабатын этикетка дейміз, датасы қойылған. Оның барлықтары түгел автоклавқа салынып, түгел стерилизация жасалады. Әрбір ненің барлықтары стерилизациядан өтеді. Торғын ханым, жаңа біз сүттің құйылу процесін тамашаладық қой, енді дәл қазір биолог арнайы ыдыстарға құйылып жатыр. Оның да бір ерекшелігі бар екен, ол қандай ерекшелік, соны көрерменге өтсеңіз. Биолог деген, жаңа біз ашытқысын салдық қой. Бұл табиғи сүтімен, жаңа тағы да қайталап айтайын, табиғи сүт, одан кейін ашытқы қосылады. Ол ашытқының ішінде сол тірі бактериялар, бифидобактериялар, солар бар. Оның барлықтары сол бір күндік, екі күндік тамақтан ғана сақталады. Тірі организм болғандықтан оларды сол таза бір күн ішінде қабылдаған адамға ол пайдасы өте зор. Өйткені жай кефирден биологтың айырмашылығы өте көп. Жай кефир ол бірнеше күн сақталып, ішінде сондай бактериялар болмауы мүмкін. Ал биологтың ішінде сол бактериялардың барлықтары сақталады. Сондықтан ерекшелігі сода. Арнайы ыдыста өзі ашиды. Арнайы ыдыста ашиды, 4-6 сағаттың арасында, 8 сағаттың арасында отыруы мүмкін. ол ашытып болғаннан кейін холодильный камера бар, сол холодильный камераға кіргізіледі. Таңертеңгі 6-7-лерде тағам дайын болады. Тұрым ханым, енді біз балалар сүт асханасының тағы да бір бөлмесіне келіп қалдық. Бұл бөлмеде қандай жұмыс атқарылады? Бұл бөлмеде құрылғылар автоклав деп аталады. Жуылған таза бөтелкелер осы автоклавтың ішіне салынып, 120 градуста 15 минут ұсталып, зарарсыздандырылып, одан кейін таза жәшіктерге салынып, жаңағы құятын жерге беріледі. Қазір процесс жүріп жатыр ғой. Процесс жүріп жатыр. Өйткені міне сыртының өзінен ыстық будың келеді, 120 градуста. 120 градуста. Шамамен қанша минут? 15 минут ұстаймыз. Содан кейін ашып, сосын кейін ыстық нелерге саламыз, жәшіктерге саламыз да, сосын кейін жаңағы құйылатын бөлмеге жібереді. Қанша бөтелке сыйады? Мынаның ішіне 60-80 бөтелке сыйады. Бір салып. Биялактың қалай өндірілетінін, жалпы сүттердің арнайы құтыға қалай құйылатындығын барлығынан хабардар болып, жұмыс процесін көріп тұрмыз ғой, нағыз еңбекті талап етеді екен. Десе де техникалық база туралы айтып өтсеңіз, жалпы мекеме базамен толық қамтылған ба? Иә, әрине, енді ол техникалық бар, барлық нелеріміз. Бірақ енді жаңарту керек нәрселер де бар, енді ол бюджеттің бөлінуіне байланысты жаңартатында нәрселер бар. Енді біз талай жыл жұмыс істеп келеміз ғой, сол оборудованиялардың барлықтарын жаңартса да болады, әрине. Десе де әр техника өзінің қызметін атқарып тұр. Иә, әрине. Енді еңбек адамы дегенді қалай түсінесіз? Еңбек адамы деген енді мен ойлаймын, сол қызмет етіп жүрген, еңбек етіп жүрген жеріне шынымен де еңбегін махаббатпен солай берсе деп ойлаймын да, солай жұмыс істеген адамдар. Қазір жастар көбінесе келеді, олар келгенде енді мен жеңіл ғана жұмыс істесем, ақша көбірек тапсам деп сондай ойлар көп болады да. Енді жұмыс болғаннан кейін әрине қиыншылықтары да болады әртүрлі. Сондықтан да енді еңбек еткен жерінде сол енді төзімділікпен, шынайы сондай жақсы еңбек ету керек деп ойлаймын енді. Біз сізді бүгінгі шығарылымда еңбек адамы ретінде танып отырмыз. Жастарға үлгісіз, жастарға қандай ой айтасыз? Жастарға сол еңбек ететін кезде сол енді шын таңдап келсе, сол еңбектің қиыншылығы болатындықтарында, сол еңбек еткен жерінде шынайы таза еңбек етсе, енді сол жерде де тұрақтап қалудың себебі де сол шығар. Қазір жастар ан жерге бір кішкене істеп, мына жерге бір кішкене істеп көп. Солай ғой енді оларда бұрын біздің кезімізде стаж деген өте керемет бағаланатын, бір жерде тұрақты істеу деген де жақсы бағаланатын. Ол жауапкершілік болып. Иә, жауапкершілік болып саналатын. Қазір енді қарасаң жастар келеді, трудовой книжкасында бір 20-30 жаста болса, былай нелері болады, көп ана жер, мына жер, мына жерде істейді деген. Енді тұрақтылық, төзімділік деп ойлаймын енді. Бүгінде жұмысшыларыңыз бар. Бар. Толық қамтылған. Жұмыскерлердің қандай мінезін бағалайсыз, қандай талап қоясыз? Ең басты талабымыз осы санитарлық нормаларды сақтау. Біздің келген кездегі ең бірінші адамды үйрететініміз сол санитарлық, ең аяғы сол қолды қалай жуу керек, оны қалай кептіру керек, соның барлықтарын сақтап, соны үйретеміз ең бірінші келген адамға. Мамандар қосымша біліктіліктерін арттырады? Арттырады. Иә, әрине. Бұл дайын өнім, табиғи сүт ішінде ашытқы, одан басқа артық ГМО дейді, онда ештеме қосып химиялық заттар жоқ ішінде, сүтпен ашытқы. Бұл біздің өнімді сапасын өте жоғары деп бағалаймын. Өзім сосы 22 жыл бойы осы өнімді өзім немерелерімде тұтынған. Бұларын байқағаным сол, бұл биялакты ішіп өскен бала кейін біраз өсе келе сол осының иммунитетінің жоғарлағанын сол өсе келе байқауға болады. Өйткені баланың денсаулығы вот сол 2-3 жасқа дейінгі баланы қалай тамақтандырасың, соған байланысты ары қарай уже баланың иммунитеті соған байланысты болады. Сондықтан да ата-аналарға айтар едім, осы теңдесіз, осы Семей қаласында ғана бар деп айтсам болады, біздің өнімде 24 сағат қана сақталатын, табиғи сүттен жасалатын өнім. Сондықтан да ата-аналарға айтқым келеді, балаларыңыздың денсаулығын осы туғаннан бастап қадағалаңыздар. Сол денсаулықтың кепілі дұрыс тамақтандыру баланы. Бұл табиғи тамақ болғандықтан өте пайдалы. Сондықтан да ата-аналарға кеңес берелерім, осы табиғи өнімді пайдаланыңыздар. Тұрғын ханым, мәнді мағыналы сұхбатыңызға көп рахмет. Шын мәнде бұл өнімдердің қалай дайындалатындығын біз өз көзімізбен көрдік. Сапасы да өте керемет деп ойлаймын. Енді бүгінгі шығарылымда сізді еңбек адамы деп таныттырмыз. Біздің бағдарламаның өзіндік бір шарты бар. Нағыз еңбектің адамымен фотосуретке түсу. Сіз біздің бағдарламаның тарихында еңбек адамы ретінде есте қаласыз. Ендеше, қолыңызда арнайы биолакт, өздеріңіздің өнімдеріңізбен суретке түсейік.